Ал Швейцарияда әлемдегі ең ұзын әрі тым тереңде орналасқан темір жол туннелі ашылды. Өткел Альпа тауындағы Сен-Готар тасуының астынан салынған. Теңдесі жоқ жер асты жолының ұзындығы 57 шақырым. Және бұл шойын жол тәулігіне 260 пойыз құрамын өткізуге қауқарлы. Жер астында жолаушылар пойызы сағатына 250, ал жүк пойыздары 160 шақырым жылдамдықпен жүйтке алады. Туннель құрылысы 20 жыл жүргізіліп, оған 12 миллиард доллар қаржы жұмсалған. Швейцария билігінің айтуынша, туннель жұмысының басталуы Европадағы тауар тасымалын біршама жеңілдетпек. Оған қоса жолаушылардың қалааралық жолдарға жұмсайтын уақыты да қысқарады. Айта кету керек, бұған дейін әлемдегі ең ұзын темір жол туннелі Жапонияда болған. Оның ұзындығы 53 шақырымды құрайды.